Амангелді Оразбаев үшінші қазан 1929 жылы туылған Қазақстан азаматының отбасым бар. Екі қыз бір ұлым, ұлым әлі кәмелетке толмаған. Өзімнің қазақстандық құқығымды пайдалана отырып осы қаңтар айында төртігіне жаңа өзен халқын қолдау білдіріп шеруге бардық. Бастапқыда супермаркет Динада болып оны енді кім ұйымдастырғанын ғана біздер әлі беймәлімбіз. Билік жағынан ғана несіне біздер келіспей қала орталығына, акиматтың алдына баруға шештік. Бірнеше полицияның қойған бізге тосқауылын бұзып өтіп орталық алаңға дейін жеттік. Билікке біздердің қойған бір талабымыз толық президент, парламент бәрі де халық сенімінен кеткен мен айттық. Сондықтан өз еркімен ғана кетсін деген талабымыз болды. Енді сағат түнгі 4-ші қаңтар, 4-ші қаңтар менен 5-тің түн арасында билік күш қолданып өздерінің светошумовой гранаталарын лақтырып халықты мәжбүрлі түрде күшпен күш салып таратқысы келді. Біздер енді мен өзім үлкен кісі болғасын жасым 60-тан асып кеткен азамат едім. Менің артымнан бір полицейский амонда сол өзінің дубинкасын лақтырып аяғыма тиіп мен сүрініп құладым. Сол жерде жігіттер ғана мені қолына ұстап алып алаңнан алып кетті. Жолшыбай такси жалдап үйге келіп едім. Сол кезде үйдің алдында түскен кезімде мені гражданский киіммен киінген үш кісі болар күштеп қалалық полиция бөліміне алып кетті. Сонда қонып аш қарынға 16 сағаттың үстінде ғана полиция бөлімінде болдым. Сағат кешкі 5-ші қаңтар күні сағат 6-ларда біздерді мені сосын менің әріптесімді Марва Ескендировна 488-ші баппен 11-ші тармағымен 20 тәулікке бас бостандығынан айырды. Байтерек ауданына апарып уақытша изоляторында 20 тәулігімді сонда өткіздім. Енді менің бір талабым халықаралық ұжымдардың Европарламентке осындай әділдік зерттеуін талап етемін.